Сәлеметсіздер ме балалар, біз бүгін екінші сабақты өтеміз. Сабағымыздың тақырыбы «Құс ұясын бұзбайық». Здравствуйте, ребята! Сегодня у нас второй урок. Тема урока «Не разоряйте птичьи гнезда». На этом уроке ты научишься повторять новые слова по картинке и определять последовательность картинок по содержанию сказки. Жаңа сөздер, новые слова: шыбық, прутик, балшық, грязь или глина, жұмыртқа, яйцо, жапырақ, лист. Бірінші тапсырма: сұраққа жауап бер. Первое задание: читай, ответь на вопрос. Құс ұясын бұзбайық. Ей, балалар, балалар, құстарда да ана бар. Құстарда да бала бар, өсіруге баланы жұмыртқасын салады. Жұмыртқасын алмайық, обалына қалмайық. Енді сұраққа жауап береміз. Теперь ответим на вопрос. Өлең не туралы? О чем стихотворение? Балалар, өлең құстардың ұясын бұзбау туралы. Стихотворение о том, что нельзя разорять птичьи гнезда. Келесі екінші тапсырма: тыңда, ақпараттардың қайсысы дұрыс, қайсысы бұрыс екенін анықта. Второе задание: послушай, определи, какие утверждения верны, а какие